Шайырлардың шабытын шырықтатқан поэзиялық кеш өз мәресіне жетті. Қазақстан жазушылар одағынан бастау алып, Алматы, Астана мен Қарағанды өткен жыр қағаны Тарас төрінде жалғасын тапты. Өлең жауған кеште өнерлермен көзге түскен ақындардың ешқайсыда осал еместіктерін дәлелдеді. Ұлы Жібек жолының батыс қақпасы саналған төрткіл тарихи мәдени кешенінде аспаннан жыр жауған күн болды. Жаз бақындарының басын қосқан бұл шарада өмірді өлеңмен өрнектеген жыр шайырлары бас қосты. Ал Жамбылдың жыр қаған атануға үмітті 10 ақын болатын. Нәтижесінде өлең оқуда ешкімге дес бермей ақындар арасынан топ жарған Нұрболат Жолдасбек 400 мың теңге ақшалай сыйлыққа ие болды. Сонымен қатар додадан үздік шыққан 4 ақынның әрқайсысына 100 мың теңгеден үлестірілді. Құсарсың күзгі бақтай тоналғанға, санамнан сендік ойлар жоғалғанда, сабырым жеңіп кетер сезімімді, жалғыз куә болады оған далла. Сен қайта оралғанда, бекінем саған қайта оралмауға, сертетем тіпті тіріс санамауға, келме және аққулар қонарманға, сен мені күтпе енді келеді деп, болмайтын бос үмітке жоғал. Жас ақындардың поэтикалық дуэлін өткізудегі негізгі мақсат қазіргі қазақ поэзиясындағы жастар шығармашылығына көпшіліктің назарын аударту, сол арқылы жамбылдық жыр әлемін дамытуға жол ашу. Жиында шығармашылық төңірегіндегі ойларын ортаға салу үшін республиканың әр аймағынан келген өлеңге жаны құмар жастар бас қосты. Ал ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл Тараз жұрты көптен күткен кеш. Дәл осындай жұманың жылы күнінде кереметтей осындай төрткіл тарихи кешенінде Жамбылдың жас ақындары рахаттанып өлең оқып отыр. Бұл Тараз бұны сағынды, Жамбыл облысы бұны сағынды, дәл осындай өтетін күтті. Дәл сол күн бүгін туып отыр. Шара соңында эстафета Шығыс Қазақстан облысына тапсырылды. Енді Шығыстың шайырлары өз араларында кіл мықтын анықтайтын болады. Айта кетейік, барлық облыстың жыр қағандары анықталған соң өнер ордасы Алматыда үлкен іс-шара ұйымдастырылмақ. Мөлдір Әсіл, Дәулетбай Нұрмахан, 77 News.